Сәлем достар, сіздермен бірге Дәмдастархан каналы. Бүгін тіл үйретін самсаны жасайтын боламын. Видеоны көрмес бұрын каналымызға жазылып, қоңырау шарына баса кетіңіз. Ең алдымен суымызға тұз қосамыз. Сол тұзды сумен самсамыздың қамырын илейтін боламыз. Қамырымызды илеп болған соң, бетін бакетпен жауып 20 минутқа қалдырамыз. 20 минуттан соң қамырымызды шығарып, жұп-жұқа етіп жаямыз. Қамырымызды жұқа етіп жайып болған соң, сары майды ерітіп бетіне жағамыз. Қамырымызға май жағып болған соң, бір шетінен осылай жіңішке етіп ораймыз. Орап болған соң, ұсақ етіп бөлшектеп кесеміз. Кесіп болған соң, дәл ортасынан осылай басамыз. Майымыз қату үшін қамырымызды осындай ыдысқа салып, тоңазытқышқа 1 сағат немесе 30 минутқа қалдырып қоямыз. Ал енді ішіндегі қоспасын дайындайтын боламыз. Бір сағат немесе 30 минут бойы қатқан қамырымызды алып шығып жаямыз. Сонда осындай сызықтары көрінетін болады. Самсаның бетіне жұмыртқаның сарысын жағасыз. Өз қалауыңыз бойынша бетіне ақ немесе қара күнжіт себесіз.
Самсамыз дайын болды. Міне осындай сап-сары, бетіндегі сызықтары көрінетіндей болып пісіпті. Видео ұнаса лайк басыңыз және де каналымызға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.